Қазан Түркияның ескі шехир қаласынан эстафетаны қабылдап, 2014 жылғы Түркі әлемінің мәдени астанасы мәртебесіне ие болды. Туды табыстауға арналған салтанатты шараға 31 елден 370 журналист қатысуда. Түркияда алғаш рет өтіп жатқан журналистер форумы Түркі әлемінің 2014 жылғы мәдени астанасы Қазан қаласына арналған фото сурет көрмесімен ашылды. Форум ұйымдастырушыларының бірі Түркі әлемінің жас журналистер одағы төрағасы Шемсиден Күзежі, Қырымнан шыққан ең алғашқы кәсіби түркі журналист Исмаил Гаспырала атындағы журналистер жүлдесін тағайындауды ұсынды. Сондай ақ Түрксой ұйымы баспасөз өкілдерінің марапаттады. Олардың арасында қазақстандықтар да бар. Елімізден Түркістан газетінің бас редакторы Шамшиден Патеев, Қазақстан мемлекеттік журналистер одағы мүшесі тәуелсіз журналист Наталья Задерецкая, Қазақстан пен клубының төрағасы Бегелді Габдулин баспасөз жүлдесіне ие болды.